Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мектептерде домбыра сыныбын ашу қажет екендігін айтқан болатын. Осы ретте тұңғыш президент және тәуелсіздік мерекелері қарсаңында Шарбақты ауданында домбыра сыныбы ашылды. Қазіргі уақытта ұлттық аспапта ойна өнеріне 20-ға жуық оқушы қызығушылық білдірген. Еркемай әнінің ырғағын оқушылар бір ай ішінде үйреніпті. Абай Құнанбаев атындағы жалпы орта білім беру мектебіндегі домбыра сыныбы шағын болғанымен, балалардың ұлттық аспапқа деген қызығушылығын арттырары сөзсіз. Сол себепті рухани жаңғыру бағдарламасы аясында аймақ басшысының тапсырмасымен қазақ тілінде білім беретін мектептерде домбыра сыныбын ашу қолға алынды. Бүгінгі күні жалпы білім беру мектептерде білім мазмұнының жаңаруына байланысты оқушыларға қосымша білім беру сұрағы өте жақсы деңгейге қойылып отыр. Осы орайда біздің балаларымыз қазақтың қасиетті домбырасын үйреніп, бүгінгі күні қосымша білімге біз септігімізді тигізіп жатырмыз деуге болады. Домбыра сыныбының жетекшісі Ләззат Байболова. Музыкалық білімі бар маман енді өз білгенін оқушыларға қосымша сабақ арқылы үйретеді. Бүгінгі күні 15 оқушыны қамтып отырмыз. 15 оқушының домбыралары бар, жаңағы ата-аналарымен қарым-қатынас жасалып, жұртшылықта қуанып жатыр деуге болады. Биылғы оқу жылынан бастап аймақ бойынша 2000-ға жуық оқушыны қамтитын 100-ге жуық домбыра үйірмесі ашылды. Бұл өз кезегінде ұлттық аспапта ойнайтын жасөспірімдердің қатарын арттыратыны сөзсіз. Аслан Ертісбаев, Айгерім Бозанбаева, Досымбек Тоқай, Ертіс Ақпарат, Шарбақты ауданынан.